Маңдайынан сүйіңіз әже. Бір қошемет қол соғып қояйық, мінекей, бағың жансын, жүзің нұрлы болсын, маңдайың жарық болсын. Ей, Құдай, мен сияқты әже бол деп сүйіп жатыр. А, бәрекелді. Ал, әкесі қайда? Папа? Ой, папа, жылап. Маңдайынан сүйіп. Молодец. Әкесі мықты адам, бәрекелді. Пойыз жүріппіз ғой, пойызбен бара саламыз. Қыздар да Көкшетауға қостық. Ап, бәрекелді. Ал, құдағи, жатам. Ал ендеше, қазір сыңсуменен шығарып саламыз. Бақытты бол. Бүгінгі 90 ауыз сөздің тобықта түйіні әжемнің батасы болсын. Бір алақан жайыңыздар. Әжемнің жолын болсын. Жаным бақытты бол. Екеуің де жетіге ұзақ болыңдар. Ата әжелеріңді сыйлаңдар. Бақытты болыңдар, бақытқа Едіге шүкір, счастье, тек қана бақыт. Аумин. Барша аналардың тілегі қабыл болсын, періште аумин десін. Риза бол, біздің үйде ойнадың, күлдің балалықпен. Кейде сөйлеп, кейде ұрысып, кейде ұйықтап қалған кездерің болды. Өзіңнің ойыншығың болды, өзіңнің өмірдегі достарың болды. Барлығы балалық шақ. Өмір деген үлкен қадамға аттанасың. Сол ауыр жолда жеңіл қылады өзіңе арнайтын өзіңнің арманың болады. Ерасылдың айтқанын тілеуін тілеп отырсаң, Ерасылдай азамат сені бақытты қылады. Жаулығың түспесін, сәукелең жарқыраған күн райындай биік болсын. Әкең мен анаң қол ұстасып дүниеге алып келіп еді, енді қол ұстасып өз өміріңе, өз өрісіңе шығарып салады. Жолың болсын, бақытты бол. Төркініңе сәбилермен келіп тұрып, ағайынды жақын қалатын сенің туыстық жүрегің мәңгі болсын. Бақытты бол, Рахима.